Жалғыз Құнанбай емес, бастығы Зере болып, Абай болып, бөжей мінезіне шынымен аса қатты ренжіді. Кәмшат өлген күні бөжей Айғызға хабар қылсақ нетеді деп үй ішімен Байдалымен ақылдасқан еді. Бірақ аз күннің ішінде Құнанбайдың Жігітек жерінен Бекеншіге қоныс әперіп отырғанын айтып, Байдалы ырық бермеді. Хабар ошарсыз Кәмшаттың қойылып қойғанына Құнанбай жаман қатуланды. Астыртын хабармен Құнанбайдың үлкен ауылына Ызғырбай, Топай, Жуантаяқтардың көп ірі кісілері жиналып қалған. Солардың тобына Құнанбай бөжей мінезін шағып, көпке кінәлатып отырып, тағы кісі жіберді. Бұл жолы Жігітекке барған Жұмабай емес, Ызғұтты мен Жақып Құнанбайдың жанкүйер жақындары. Бөжейге кеп, "Бұл не қылғаның? Шабындыдан келген күн беді. Құнанбайдың бел баласы оң көз емес педі? Тым құрыса іштен шыққан анасына хабар айтып, топырақ бұйыртсаң етті. Бұл не деген білместік, не деген өштік?" деп сөйледі Ызғұтты. Бөжей мен Байдалы түсіп, бірігіп отырып жауап берді. "Сыныққа сылтау таба алмай отырған Құнанбай ғой. Қаршадай қыз өлді деп сауып айтып, ас беруші мем. Тіпті берсем де басым ырықтан арылар ме еді? Кінәласа құн тілесін енді менен. Бірақ тек әлі жетсе алып көрсін" деп бөжей бірақ тымырылды. Қызу өсіп, күн сайын өрбіп келеді. Көршілес ауылдардың күн сайын тыныштығы кеткен, мазасыз айқай-дырду көбейіп, кәрі жас та, қатын қалаш та кеп қалды, тиіп кетті, алды жылды деген суық хабарларды күтіп, елеңдеп ұйықтайтын боп еді. Зеренің ауылы осы дегбірсіздік, мазасыздық үстінде үдере көшіп отырып, Бақанасқа жетті. Қонғаны кеше ғана еді. Маңындағы 10 ауыл емес, қазірде 30-40 ауыл оралып қапты. Бақанасқа бұл ауылдар жеткен күннің ертеңінде көршілес Жәнібекке тезектің қарашоқысына қыз балаға Жігітек, Бекенші де жетсе керек еді. Бірақ әлденеден